Қымбатты достар, сіздерге балаларыңызбен бірге керемет дәмді әрі мерекелік көңіл-күй сыйлайтын осындай пістенін әзірлеуге шақырамын. Жұмсақ сары майға тұз, ванильді және күнделікті ақ қантты қосып, миксермен шайқаңыз. Жұмыртқаны салып, тағы бірер минут шайқаңыз. Енді құрғақ ингредиенттерімізді қосып, бір тегіс массаға біріктіреміз. Қалташаға салып, кемінде 30 минутқа тоңазытқышқа қоямыз. Қамырды 5 мм-дей қалыңдықта жайып, диаметрі 7 см дөңгелекшелерге кесеміз. Кіші шеңбердің диаметрі 3 см. Пешті 190 градусқа қыздырып, печеньелерді 10-12 минут пісіреміз. Қант ұнтағы мен лимон шырынынан глазурь жасап, толық соған печенье бетіне жағамыз да, бірден цукат, кептірілген мүкжидек және пістемен әсемдейміз. Сіздерге жақсы көңіл күй тілей отырып, келесі жүздескенше деймін.